Ассалому алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар. Студияда Арман Кенжебек. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарына шолу жасайық. Мүгедек қызға қол жұмсаған балқаштық мұғалім тағы да сот алдына келді. Оқушыларға қол жұмсап, олардан ақша жинап келген үшін жұмыстан қуылған Батила Едірісова жылы орнына қайта жайғасып үлгерген. Спасск оқу-жаттығу орталығында Айбын республикалық жастар жиыны басталды. Әр облыстан келген ұл-қыздар 5 күн бойы әскери дайындықтарын сынайтын болады. Қарағанды еліміздегі экологиялық лас қалалардың бірі. Бүгінде қатты қалдықтарды қоқыс жәшіктеріне сұрыптап салу қаламызда жолға қойылып келеді. Ал келесі жылы аймағымызда қоқыс өңдейтін зауыт ашылмақ. Маңызды жаңалықтардан бастайық. Мүгедек қызға қол жұмсаған балқаштық мұғалім тағы да сот алдына келді. Естеріңізге сала кетейік, бұл оқиға өткен жылдың мамыр айында басталған. Сынып жетекші Батила Едірісова оқу жылының соңында жөндеу жұмыстарына оқушыларынан 20 000 теңге талап еткен. Бұған келіспеген ата-аналардың балаларын мұғалім өздігінше жазалап келген. 4-ші сынып оқушысы Ділназ Досжанованы басынан ұрып, миын шайқалтқан. Бұл туралы үш бірдей дәрігердің сараптама қорытындысында жазылған. Бүгін апелляциялық сот отырысында Батила Едірісоваға қатысты сот ісі қайта қаралды. То мотивация ее жестокого обращения как раз послужила те 20 тысяч, которые она незаконно собирала в школе на ремонт класса в вымогательной форме, о чем могут подтвердить и другие родители. Назима Досжанованың айтуынша, жарты жыл бұрын оның қызы жаңа қиыншылықтарда басынан өткерді. Маңдайынан соққы қалған қыз бала жабық бас сүйек мұй зағымын алған, оны сынып жетекшісі ұрған. Мұғалім Ділназды ауыр кітаптарды тасыту арқылы өзінше жазалаған. Бақылау жұмысының сыртын толтырғандағы қатесі үшін оны маңдайынан жұдырығымен ұрған. Дәрігерлер Ділназ Досжановаға жабық бас сүйек мұй зағымы мен мұйы шайқалған деген диагноз қойды. Ал сынып жетекшісі болса, баламның халін білмек түгілі бізден кешірім де сұраған жоқ, дейді зардап шегушінің анасы Назима Досжанова. Менің баламның денсаулығына келген зақым біртіндеп жазылып келеді. Алайда психологиялық соққы қатты әсер етті. Қазір балам адамдарға сенбейді, әсіресе ұстаздарға. Оның бойын қорқыныш пен үрей, сенімсіздік пен күдік, күмән жаулап алған. Адам бойындағы қасиетті құндылықтар деген ұғымды ол жадынан өшірген. Кішкентай қызының аурухана төсегіне таңылғанын көргеннен кейін Назима Досжанова Балқаш қалалық білім бөліміне шағым түсірген. Бірақ дәрігерлер қызға жасалған соққыларды белгілемей, Балқаштың сот медициналық сараптамасында қыздың дені сап-сау деген құжат берген. Білім бөлімінде мұғалімге мұның алдында да ата-аналардан шағым түскені анықталды. Қызметтік тексеріс барысында мұғалім тәрбиелік функциялар атқаратын қызметтер осы жұмысын жалғастырумен сыйыспайды деген шешім бойынша жұмыстан босатылды. Сонымен қатар қол жұмсау мен ақша жинау деректері де расталды. Ни разу со стороны учителя. Мұғалім тарапынан да, оның туыстары тарапынан да ешқандай да кешірім сұрау деген болған жоқ. Олардың ойынша балаларды жазалауға болады. Менің балам сол сыныпта мұғалімнің ұрғанынан зардап шеккен 7-ші оқушы. Бұл бірінші рет болып отырған жағдай емес. Бұл жолы адам құқықтары бойынша халықаралық қоғамдық бірлестік Ділназды қорғайтын болады. Любовь Байсалова халықаралық бюро ұсынған қорғаушы. Последнее время в Казахстане соңғы кездері Қазақстанда ұстаздардың оқушыға қол көтеру секілді жайттар жиілеп кетті. Олар өз қызметтерін басқаша пайдаланады. Мен мұғалімдердің бала тәрбиесіне сәлде болса ойланып қарасын дегім келеді. Сот отырысына айыпталушы Батила Едірісова өзі де келді. Оның 25 жылдық еңбек өтілі бар. Тілшілерінің қойған сауалына барлық айыпты жалған деп жауап беруден бас тартты. Келесі сот отырысы 21 маусымға ауыстырылды. Судья Ділназ Досжановаға сараптама жасаған маманды тыңдау үшін сот отырысын бір аптаға кейінге шегерді. Меруерт Балкиева, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Астана қаласының туған күніне орай аймағымызда 200-ге тарта мәдени шара өтпек. Мерекеде еліміздің бас қаласының дамуына өз үлесін қосқан қарағандылықтар марапатталатын болады. Елорданың 18-ші туған күнінде облыстық деңгейді қамтыған 200-ге тарта мәдени іс-шаралар тізбегі бірнеше күнге созылмақ. Сондай-ақ 30-ға жуық спорттық жарыстар мен түрлі көрмелер. Ең бастысы, Астана қаласына 10-ға жуық саяхат ұйымдастыру жоспарланып отыр. Тақырыпты тілшіміз тарқатады. Астана қаласының туған күнін тойлауға дайындық басталып та кетті. Арқа төсіндегі Елорда тойында Кеншілер қаласындағы мерекелік бағдарламалар мазмұны барлық саланы қамтитын болады. Аудандар мен қалалардағы мәдениет ошақтары мен спорт ғимараттарында мәдени спорттық бұқаралық шаралар кеңінен қарастырылады. Бұл күні қаламыздың оңтүстік шығысындағы Язев көшесінің бойында проспект ойын-сауық орталығы ашылады деп жоспарланып отыр.
Сондай ақ спорттық ойындар, дөңгелек үстелдер, көрмелер ұйымдастырылады. Өндірістік орындарда еңбек иелеріне марапаттау қағаздар тапсырылады. Сондай ақ мереке күні халықтың әлеуметтік аз қамтылған тобы мен көпбалалы отбасыларды Отан соғысының тыл еңбегінің ардагерлеріне арналған қайырымдылық шаралары ұйымдастырылады. Акция барысында халықты түскі аспен тамақтандырып, оларға азық түлік тегін таратылатын болады. Бұл жолы 7 миллион теңге көлемінде 8440 адамға көмек көрсетілмек. Бірнеше қалалар мен аудандарда ауыл шаруашылық жәрмеңкесі ұйымдастырылады. Аталған жұмыстардың барлығын облыс әкімі 2 шілдеге дейін аяқтауды тапсырды. Мереке барысында халықтың аз қамтылған тобында қайырымдылық шарасымен қамту қажет. Салтанатты құттықтаулар, концерттер, ертеңгіліктер, түрлі жарыстар, акциялар барлығы да ерекше болуы қажет. Жиын соңында аймақ басшысы қала және аудан әкімдеріне орталық алаң мен қала көшелерінің безендірілу жұмыстарын аяқтауды тапсырды. Сондай ақ мереке күндері қарсаңында жауапты қызмет мамандары мен коммуналдық қызмет тәулік бойы жұмыс істейтін болады. Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды Спасск оқу жаттығу орталығында айбын республикалық әскери патриоттық жастар жиыны бастау алды. Шараға еліміздің әр өңірінен барлығы 32 команда келген. Қатысушылар алдағы 5 күнде әскери патриоттық және физикалық жаттығуларда сайысқа түседі. Салтанатты ашылу шарасына облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков қатысып қайтты. Саптық алаңда сымдай тізіліп сап түзеген бұл ұландар республикамыздың 16 облысы мен қаласының әскери клубтарынан келгендер. Сондай ақ республикалық мектеп интернаттарының Жасұлан мектебі мен Арыстан лицейінің тәрбиеленушілері де осында. Биылғы ерекшелік аймақтардан келген қатысушылардың жалпы саны 800 болса, соның 52-сі қос бұрымдылар. Жарысқа дайындық барысында жаттықтырушымыз бізді іріктеп алып, жігіттерден бөліп жармай теңдей жаттықтырды, дейді қарағандылық топтың мүшесі Сымбат Ақпар. Бұл айбын жарысына 2 айдан артық уақыт дайындалдық. Басында жаңағы көп қыздардың арасынан іріктеліп таңдалынып алдық. Және де біз бұл сайыстан тек қана жеңіс күтеміз. Айбын туын көтеру мәртебесі былтырғы жеңімпаздардың бірі Қарағанды қалалық әскери интернатының тәрбиеленушісі Ұлан Сапарға тапсырылды. Айбын әскери патриоттық жастар жиынының ашылу салтанатына Қазақстан Республикасы Қорғаныс министрінің бірінші орынбасары, қарулы күштердің бас штабы бастығы Сәкен Жасұзақов арнайы келіп, қатысушыларға сәттілік тіледі. Аталмыш жарысқа іріктеу республикамыздың барлық қалалары мен аудандарында өтті. Бұл жерде тұрғандардың бәрі үздіктердің үздігі. Айбын әскери патриоттық жастар жиынын үйлестіруші мемлекет, ал біз жай ғана жанамалаушы көпіріміз. Далалық оқу-жаттығу жиыны қатысушылардың болашағына да тікелей әсер етеді. Қазақстан Республикасы Қорғаныс министрлігінің орталық әскери оркестрі де өз өнерлерін ортаға салды. Жиын барысында отан қорғаушылар қатысушыларға барлаушылар мен арнайы мақсаттағы жасақтың тойтарыс беру әдістерін көрсетумен жалғасты. Спасск полигонында алып танктар мен Ми-17 тікұшағы арқылы нағыз ұрыс алаңындағы әскери тактикалар бойынша біліктіліктерін көрсетті. Аталмыш жаттығулар жастар санасына ерекше әсер еткені анық. Вынудить его развернуть войска в боевой порядок и наступать в невыгодном для него направлении. Управляемыми ракетами. Прикрывает вход боевого охранения. Иные позиции. Отход. Это тактический маневр. 39. Алтайского учебно-авиационного центра. Спас кентінде 13-18 маусым аралығында әскери қолданбалы спорт түрі және жауынгерлік даярлық бағытындағы жарыстар өтеді. Бұл жылы өткен жылға қарағанда әскери спорт түрі сайыстары екі есеге азайып, қатысушылардың интеллектуалдық және зияткерлік қабілетін арттыратын байқаулар қосылған. Сонымен қоса әр топ робот және роботталған жүйе үлгілерінің жобасын көрсетеді. Сымбат Санатқызы, Исламбек Оспан, Арман Нартай, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Дәл қазір бізде аздаған жарнамалық үзіліс. Арнамыздан алыстамаңыздар. По данным Департамента внутренних дел, большинство квартирных краж происходит путем проникновения через окно. Обычное пластиковое окно можно взломать меньше, чем за минуту и без особого шума. Компания Galaxy рекомендует высокопрочные окна торговой марки Galvin и противовзломную фурнитуру Farnax, которые лишают грабителя возможности быстрого и бесшумного проникновения. Спрашивайте у изготовителей окон вашего города. В
Хабарымызды жалғастырамыз. 14-ші маусым дүниежүзілік донор күнінде қаламыздағы қан орталығында 100-ге жуық адам қан тапсырды. Орталық қызметкерлері сенің бір тамшы қаныңда біреудің өмірі бар ұранымен акция ұйымдастырыпты. Осылайша еріктілер ақ қан ауруы мен қатерлі ісік және тағы басқа дерттерге шалдыққан науқастардың еміне үлес қосты. Бүгінгі таңда облысымызда қан тапшылығы байқалады. Сондықтан денсау адамның қан тапсыруы оның міндеті болып табылады. Соңғы жылдар ерікті түрде қан тапсыруға ниет білдіргендердің саны артып келеді дейді орталық қызметкерлері. Ниет білдірушілер алдымен медициналық тексерістерден өтеді. Зәру жандарға қол ұшын беруге келіскендердің бірі Нұртай Сапарұлы. Қарағанды мемлекеттік медицина университетінің екінші курс студенті әр 4 ай сайын қан тапсыруды әдетке айналдырған. Керісінше пайдасын тигізеді ғой. Адамның қан құрамындағы эритроциттер дейді, сол жаңарып отырады әр 4 ай сайын. Ол негізінен мен денсаулығыма ол пайдасын тигізеді. Қан тапсыру орталығына айына 1000-ға жуық еріктілер келеді. Әр адам 300-400 миллилитр қан тапсырады. Бүгін акцияға 90-нан аса донор қатысқан. Орталық қызметкерлері шара аясында 46 литр көлемінде қан жинауға үмітті. По статистике каждый третий житель земли. Статистика бойынша әрбір үшінші тұрғын қан құю қажеттілігіне зәру. Біздің облысымыздың науқастарына донорлық қан өте қажет. Қан орталығында донорларға барлық мүмкіндік жасалған. Орталық заманауи медициналық құрал жабдықтармен жабдықталған. Бұл жерде жоғары сұрыптағы қан компоненттері өңделеді. Денсау адам үшін қан тапсыру қауіпсіз. Тіпті бұл үрдіс ағза үшін де пайдалы. Қан тапсырушы донордың ағзасы әрдайым жаңарып тазарады. Сондықтан игі шараға еріктілердің бәрі қатысады. Бүгінгі акция аясында келушілерге арнайы сыйлықтар да табысталды. Жаңабек Наров, Назерке Нұрлан, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Келесі жылы Қарағандыда да қоқыс өңдейтін зауыттар пайда болмақ. Қазақстанда тұрмыстық және өндірістік қалдықтар жылдан жылға көбейе түсуде. Жиналған қоқыстар табиғатқа орасан зиян келтіріп те жатыр. Елімізде қоқыс қалдықтарын өңдейтін зауыттар болғанымен әлі де жұмыстары жүйелі жолға қойылмаған. Энергетика министрлігі және Қарағанды әкімдігінің ұйымдастыруымен өткен жиында қатты қалдықтарды өңдеу мәселелері қарастырылды. Мамандардың пікірінше, үлкен қалаларда шамамен 5-6 миллион тонна сыртқа шығарылатын қатты қалдықтар үйіліп қалады. Мұндай қоқыстар уақыт өткен сайын көбейіп келеді. Оның бәрін жою мүмкін болмағандықтан зиянды қалдықтар арнайы полигондарда сақталады. Егер осы қалдықтардың жарамдысын тиісті орындарға тапсырса, немесе өңдесе 60 миллиард теңгедей пайда әкелер еді. Қазіргі таңда қоқыстардың 2% ғана өңделеді. Өндірісті ірі қалаларда осы қоқыстарды сұрыптап өңдеп, шағын және орта бизнесті ашуға болады. На сегодняшний день существуют заводы в Астане. Бүгінде Астана, Шымкент, Маңғыстауда қоқыс өңдейтін зауыт бар. Талдықорғанда енді ашылады. Ал Шымкентте неге екенін білмедім, ол зауыт тоқтап тұр. Өзге мемлекеттердің жері шағын. Қалдықтарды сыртқа шығару өте үлкен мәселе. Ал біздің жеріміз үлкен. Сол жерлерді қоқысып тазарта алмай отырмыз. Осы мәселелерді тиімді шешу қажет. Сәуір айында жасыл экономиканы дамыту заңына қатты қалдықтарды өңдеу бойынша жаңа өзгерістер енгізілді. Себебі жиналған қоқыстардан қаншама экологиялық зардаптар туындауда, ал шетелдіктер бұл салада пайда тауып келеді. Қазақстанда 115 компания салық төлеп, осы салада жұмыс атқарып жатыр. Қарағанды және Теміртау қалаларында қатты қалдықтар ретіне қарай әрқайсысы бөлек жәшіктерге жиналуда. Осы жобаны дамытып, қалдықтарды тиісті орындарға жөнелтсе, елімізде де тазалық қалыптасады. У вас здесь очень хороший опыт. Сіздерде қалдықтарды сұрыптауда өте үлкен тәжірибе қалыптасқан. Қарағандыда жасыл контейнерлер қойылады. Онда пластмасса, қағаздар, басқа да шығарылған заттар бөлініп тасталады. Меніңше жоқ дегенде екі жәшік қойылса, оның біреуіне биологиялық, екіншісіне өндірістік қалдықтар салынса. Себебі екеуін аралас жинау мүмкін емес. Аймағымызда Горкомтранс, ТТК, Цветмет, Промотходы сияқты кәсіпорындар қалған қоқыстарды өңдейді. Жыл аяғында немесе келесі жылы Қарағандыда және басқа өңірлерде конкурстар ұйымдастырылады. Қоқыс өңдеуге лайықты мүмкіндігі жоғары компаниялар мемлекеттің қолдауына ие болады. Жаңабек Наров, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Өзге де жаңалықтар жөнінде, Қарағандыда жанар жағармай құны негізсіз көтерілген. Заң бұзушылық фактісі табиғи монополияларды реттеу департаменті мен бәсекелестікті қорғау мамандарының тексерісі барысында анықталды. Белгілі болғандай, шахарымыздағы Газойл Пром және Қарағанды терминал мұнай компаниясындағы АИ-92, АИ-95 маркалы бензин құны басқа бекеттерге қарағанда жоғары болған. Бағаға үстеме қосқандар заңсыз жолмен алынған табысы үшін айыппұл төлейтін болады.
Атап айтқанда, «Газойлпром» компаниясы 1,8 миллион тенге айыппұл төлеп, 9,9 миллион тенге көлемінде эксклюзивті табысты қайтаруға міндетті. Ал Қарағанды терминал мұнай болса, 6,7 миллион тенге көлемінде монополиялық табыс және 1 миллион тенге көлемінде айыппұл төлейтін болады. Өз кезегінде бұл шешіммен келіспеген қарсы тарап қорытынды шешім шығару үшін экономикалық сотқа жүгінді. Олар көтерме бағаның қымбаттауына байланысты жанармай бағасын мәжбүрлі түрде көтергендіктерін айтып ақталды. Қаламыздың бүлдіршіндері бір сәтке болса да әлеуметтік желіден бас тартып жазғы сауықтыру лагеріне беттеді. Салют сауықтыру орталығы жасөспірімдерге ұмытылмас жазғы демалыс маусымын сыйламақ. 5-ші мәрте ұйымдастырылып отырған лагерге қаламыздың 70 мектебінен 400-ге жуық оқушы жиналды. Ата-анасынан айырылған және әлеуметтік қорғалмаған отбасылардың балалары сауықтыру демалысымен қамтамасыз етілген. Лагер баланың күш-қуатын арттырып, денеге түсетін және психологиялық ауырлықты жеңілдетуге көмектеседі. Алдияр Қанатов 13 жаста, қаламыздағы 41-ші мектептің оқушысы. Салют жазғы лагеріне алғаш рет келіп отыр. Әртүрлі ойын-сауық пен спорттық ойындарына қызығады. Демалыс орталығының арқасында көп дос тапқысы келетінін де айтып кетті. Мен лагерге баруға қуаныштымын. Мен оны көп күттім. Өзімне көп достар табамын. Лагерге 7-14 жас аралығындағы мектеп оқушылары бара алады. Жазғы маусым бойынша 9 жасақ құрылды. Әр жасақта жас ерекшелігіне байланысты 40-тан астам бала бар. Орталық алаңда футбол, волейбол, баскетбол мен үстел теннисін ойнауға барлық жағдай жасалған. Сонымен қатар заманға сай жүзу бассейнінде орналасқан. Мәдени танымдық бағдарламалар мен эстафеталар бойынша жарыстар ұйымдастырылады. Жасөспірімдер күн сайын 6 мезгіл дәрумендерге бай тағамдармен тамақтанады. Біздің салют лагерінде әртүрлі спорт ойындар болады. Волейбол, футбол, бассейн, неше түрлі би үйірмесі бар, қол өнері үйірмесі бар. Қалған бос уақыттарда бос отырғызбаймыз ғой, бәрін. Бар күшімізді саламыз. Себебі оқушылар демалуға келді, олар демалып кету керек. Ағымдағы жылдың жаз айларында салют орталығында 4 ауысымда 2000-ға жуық балалардың демалысы көзделуде. Сауықтыру орталығына жолдамалы мәселесімен қаламыздағы өнер мектебіндегі ЮНЕСКО клубына хабарласуыңызға болады. 10 күнге созылған жазғы лагердің құны 30 000 теңге. Жаңабек Наров, Дина Дәулетқызы, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Және хабарымыздың соңында қарағандылықтардың назарына тұңғыш мәрте үлкен Мәскеу манежді циркінің жаңа бағдарламасы ұсынылады. Гастрольдік сапармен келген ресейліктердің «Миллениум цирк» бағдарламасында жыртқыш аңдар мен үй хайуанаттарының таңдай қақтырар өнерлері көрсетіледі. Ал қабыландар мен қолға үйретілген маймақтардың қимыл әрекеттері жиналғандардың екі езуін жидырмайды. Мәскеу циркінің құрамында 40 әртіс пен көмекші қызметкерлер бар. Қызыл кітапқа енген қабыландар мен басқа да хайуанаттар екі жүк көлігімен арнайы әкелінген. Аталған жоба өзінің сюжеттік желісімен бірегей және мюзикл, кино, цирк пен би элементтерінен тұрады. Үлкен Мәскеу манежі циркі бұған дейін бірнеше елдерді аралаған. Мұхиттың арғы жағында да өнер көрсеткен. Қарғандылықтар бізді жылы қабыл алып дейді труппа мүшелері. Цирк қойылымының басты кілті акробаттардың алты бақандарда тербеліп тұрып, 10-12 метр биіктіктен ешбір сақтандырусы және бастарына қап киіп секірулері. Олар еш қорқу дегенді білмейді. Соларының бірі Игорь Буланов 5 жасынан бастап гимнастикамен айналысады. Труппа құрамында өнер көрсеткеніне де бірнеше жылдың жүзі болған. Называется «Русские качели». Біздің тобымыз орыс алты бақаны деп аталады. Жетекшіміз Александр Чабанов. Біз алты бақанды әуелете шырқап, биікке көтеріп тербелеміз де, содан сальто жасап секіреміз. Кейде оны басымызға қап киіп орындаймыз. Бұл біздің өзгелерден артықшылығымызды көрсетеді. Көрермендер
басты кейіпкерлермен бірге венециялық маскарадқа және бразилиялық карнавалдарға қатысады. Мысыр фрескаларын тамашалап, Монмартр желегінде серуендейді. Айта кету керек, бұл үйретілген қабыландар қатысатын әлемдегі жалғыз аттракцион. Дүние жүзіндегі жалғыз манеж трансформер. Бұдан басқа манежде тотықұстар, иттер, иллюзиялық шоу, кәсіби балет көпшілік назарына ұсынылады. Миллениум циркінің хайуанаттарының бірі екі маймақ қонжақ көзін ашқаннан көргендері. Сахна болғандықтан оларға өнер көрсету еш қиындыққа түспейді. Бория есімді маймақтың иесі Анастасия Хохрякованың айтуынша, қонжақты үйретуде еш қиындық туындамаған. Кішкентайынан қолында өсіп келе жатқандықтан қонжақ бұл жаттығуларға үйреніп те кеткен. Тіпті иесінің бар айтқанын бүкіл ынтасымен орындайды. Не так уж тяжело работать, потому что маған олармен жұмыс жасаған ұнайды. Еш қиындығы жоқ. Сахнада барлық бұйрықтарымды болжытпай орындайды. Олар кәдімгі кішкене бала секілді. Гастрольдік сапарларға шыққанда жолдан шаршап, кейде мінездерін көрсететіні бар. Жалпы гастрольдік сапарда жүрсек те, жаттығулар жасауды тоқтатпаймыз. Айта кету керек, цирктің бір билетін сатып алған тұрғындар Бегамот ойын сауық орталығының қосымша екі билетіне ие бола алады. Сондай-ақ әрбір билет бойынша ұялы телефон, планшет секілді бағалы сыйлықтар ойнатылады. 5 жасқа дейінгі бүлдіршіндерге циркке кіру тегін. Билет құны да қалта көтерерлік бағада. 1,500-нан бастап 4,000 теңгеге дейінгі аралықты құрайды. Үлкеннің де кішінің де көңілін бірдей көтерген үлкен Мәскеу манежінің циркі көрермендерге жоғары көңіл күй сыйлады. Еуропа елдерін аралап өнер көрсетіп жүрген бұл ортада 40-тан астам әртіс жұмыс істейді. Ұйымдастырушылардың айтуынша, бұл циркке әртістерде қайонаттарды ерекше талаппен алынады. Себебі халық көңілінен шыға білу оңай шаруа емес. Үлкен Мәскеу манежінің циркі өнер фестивалі қаламыздағы цирк ғимаратында 26 маусымға дейін жалғасады. Бірінші қарағандар арнасының тілшілері дайындаған ақпараттар легі міне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасы арнамыздың сайтында. Назарларыңызға рахмет, эфирде жағымды жаңалықтармен жүздесейік.